уақытымызды бөліп, өйстіп біздерге келеді, осылай бізді қарсылайды деп ойлаған жоқпыз. Ойладым енді, ұрпақтарын шақырып жатыр дегесін, бір кеш болатын болар, мұғалімдер, аздаған оқушылар, жоғары класста отыратын шығар, әңгімемізді айтып, міне, осы отырған бәріміз айтып келдік, бір 40 минуттың жақ жағы бір сабақтың айналасында тарайтын боламыз деп. Мынандай әдемі кеш сыйлап жатсыздар, балалар. Сіздерге, жалпы, өзіміз жұмыс жасаған, еңбек еткен, мынау маңдайымыздың тері төгілген осы қасиетті мектепке келіп, шын жүректен алғыс айтамыз барлық әулеттің атынан. Енді ескерткіш ретінде біздер жаңадан кеше осы доп қарап едік. Мынау футбольный доп дейді. Я баскетбол, я волейбол жоқ екен. Сіздерге табыс етейік. Ерсін, табыста, Алтынбек ағайын. Түсіріп алайын. Аға. Әй, Ереке қолына алып береді ғой. Мойнына асып үйренген ғой. Жаңа.